Каспий Донат бағдарламасының жаңа нұсқасына бүгін обзор жасаймыз және қалай қосу керек, қалай қолдану керек бәрін көрсететін боламын. Бірінші кезекте бізге связь телефоным керек. Windows 10 және 11-де бар ол. Міндетті түрде поискқа жазамыз. Связь с телефоном. Вот нан басамыз. Бізде өшіп тұрады. Включить, загрузить и установить дейміз. Сол кезде бізде орнатылу керек. Все, бізде орнатылып болды. Открыть связь с телефоном. Бізде екі таңдау шығады, Android және iPhone. Егер iPhone-ды қолданатын болсақ, яғни iPhone-ды компьютерге қосатын болсақ, онда міндетті түрде компьютерде Bluetooth болу қажет. Ал егер Android қолданатын болсақ, онда қажет емес, Bluetooth міндетті емес, ол через Wi-Fi қосыла береді. Яғни компьютерде, Android телефонда бір Wi-Fi модемді қосылу болу керек. Түсіндіре алдым деп ойлаймын. Ноутбуктардың барлығында бар почти Bluetooth, ал кейбір компьютерлерде болмауы мүмкін. Ондай жағдайда осындай адаптер сатылады Каспий KZ-те. 1500 теңге, там точно білмеймін бағасын, сол шамада болу керек. Осыны сатып аласыңдар и просто компьютерге қосқан кезде автоматом сендерде Bluetooth болады. Ештеңе орнатудың қажеті жоқ. Все, кеттік дальше. Бізде iPhone, сол себепті iPhone-ды таңдаймыз. Бізге осындай QR-код ұсынады. App Store-ға кіреміз да, связь Windows деген осындай приложениені басып аламыз. Кірген кезде бізден QR-код сұрайды, соны басып компьютердегі QR-кодты түсіреміз. iPhone өзінің камерасымен түсіріп жүрмеңдер, міндетті түрде жаңағы приложениеге кіріп түсіру керек. Создать пару деген басамыз, мына жақтан связать дегенді басамыз. Все. Бізде уже қосылу керек. Разрешить. И сейчас пока пропустить. Продолжить. Все, на жерге галочка қоямыз. Компьютер қосқан кезде программа сразу қосылу үшін начало работы. Так, бізде уже көрсетіліп тұр уведомление. Но міндетті түрде көрсетілу керек. Егер көрсетілмеген жағдайда былай жасаймыз. Телефонның настройкасына кіреміз, Bluetooth, и осы жерден компьютеріміз таңдаймыз да, леп белгіні басамыз. Менде ID KZ деп тұр. Барлық галочканы қойып шығамыз. Все, болды. Приложениені жауып тастаймыз, болды, ұмытамыз оны. Так, келесіде компьютер өшіп қосқаннан кейін программа сразу ашылады өзі, және телефонда Bluetooth қосылып тұрса, сразу автоматтан қосылады. Егер қосылмаған жағдайда, мына жерден жазылып тұрады, не подключено деп. Осыны басамыз да, қайтадан қосамыз. Все, болды, подключено. Настройкаға кіріп, қажет емес, там функцияларды алып сазық болады, сообщение, там вызов, плеер деген сияқты. X басып жауып тастаймыз. Міндетті түрде, осыны ұмытпаңдар, міндетті түрде мына окно осылай ашық тұру керек. Былай свернуть етіп, немесе мынандай X-ті басып жауып тастауға болмайды, мүлдем. Міндетті түрде осылай ашық тұру керек. Бірақ сверх үстінен бетіп папка ашып жұмыс жасай беруге болады. Папка немесе OBS, там разница жоқ. Главный мынаны жауып қоймасаңдар болды. Осы көрініп тұру керек сосын. Былайнан болмайды. Тура осылай болу керек. Немесе полный экран ашып тастасаңдар да болады. Ыңғай істесеңдер, былай қойыңдар. Главный осы көрініп тұру керек қой постоянно. Все, түсіндіре алдым деп ойлаймын. Келесі этап сайтқа кіреміз. Сілтемесін астына қалдырам. Сайтқа кірген кезде бізден осындай страница қарсы алады. Скачать программу, войти. Бізде аккаунт болмаса, регистрация басамыз. Так, логин деген жерге өзіміздің логиніміз жазамыз. Там каналдың аты болуы мүмкін. Бірақ почта емес, кейбіреулер почтасын жазып қойды деген, ұзын қылып почта емес. Мен, соответственно, ID KZ деп жазам. ID KZ пароль. Так, мына жерге өзіміздің почтамыз жазамыз. Мына жерге өзіміздің каналдың, там TikTok, YouTube разница жоқ. Соның сілтемесін қоямыз осы жерге. Так, сілтемесін қоямыз. Бұл сілтеме осы сайттың ішінде рейтинг бар, стримерлердің арасында. Сол жерден топқа шыққан кезде адамдар каналдарыңа кіріп көре алады сендердің. Логин пригласителя деген бұл жерге сендер шақырған адамның логин жазасыңдар. Бұны алды көрсетіп түсіндіре жатырмын. Все, регистрацияны басамыз. Регистрация жасағаннан кейін кіреміз сайтқа. Вот. Все, бізді осындай кабинет қарсы алады. Пока что бұған тоқталмаймыз. Сразу помощьтенге кіреміз и скачать программу. Все, осы архивті жүктеп аламыз қазір. Все, бізде жүктеліп болды. Рабочий столға сохранить етіп қойдым. Бізде архивтен міндетті түрде шығару керек. Извлечь все деген басамыз. Оң жағын басып извлечь дейміз. Архивтің өзін ашып былайнан Каспийдің программасын ашуға болмайды, себебі жұмыс жасамайды. Ютуб ашатын болсақ, міндетті түрде архивтан шығарып, осылай папка создавать етіп, сөйтіп ашу керек. Папканы ашамыз и программаның өзін ашамыз. Каспий Донат деген. Вирус болуы мүмкін деген сияқты ескертеді. Подробно басамыз и все, запускать етеміз. Так, бізге айтып отыр активация жасалмаған деп. Окейді басамыз да, осы жерге регистрация жасағандағы логин жазамыз.
Мысалға мен adit.kz деп жазам. Активировать. Программа успешно активирован. И қазір программаның өзі ашылады. Все, бізде ашылды программа, пока запуск баспаймын, себебі менде уже донат тұр мына жерде. Әдейі алдын ала дайындап қойғам. Короче, мына жерде запуск деген кнопка, логично басқан кезде программа жұмысын жасайды. Астында екі статистика, бұл стримердің өзіне арналған статистика, топ 5 стрима және топ 5 месяца. Бір айлық статистика 5 адамнан тұратын. Очистить деген басқан кезде мынау топ стрима өшеді автомат. Помощь деген бұл жаңағы страница басқан кезде сол помощь деген страница ашылады. Связь с телефоном работает. Бұл мынау окноның жасап тұрғаны көрсетеді. Егер біз бұны свернуть етіп тастайтын болсақ, мынау қызыл жанады және бізге дауыстап ескертеді. Связь с телефоном перезапустите деп. Қазір оны көресіңдер. Перезапустите связь с телефоном. Осылай ескертеді. Бұл яғни мынау окно жабық тұр деген сөз. Бұны ашып қоямыз осылай. Все. Кстати, мына нені программаны былай свернуть ете беруге болады. Оған разница жоқ. Главное, мына запуск деген басуды ұмытпаңдар. Так, бізге ең маңызды деген бағдарламаларды, там этаптарды орындадық. Түсініңдер ғой, мынау ашық тұру керек постоянно. И программа жұмыс жасау үшін запуск басу керек. Мынаны архивтан шығару керек. Архивті потом удалить етіп тастасақ болады. Все. И астына закрепить етіп қойсақ болады. Мынаны да закрепить етіп қойық. Тағы да ескерте кетейін, мына программаны өшіп қалып өзінен өзі немесе антивирус ұрсатын болса қосқызбай, онда былай жасаймыз. Антивирус өзінің Windows'ның өзінің антивирусы бар. Кіреміз, екі рет басамыз. Мына жерде защита от вирус и угроз деп тұр. Управление настройками, и осы жерден өшіріп тастаймыз. Бізден разрешение сұрайды, да дейміз. Все, бізде антивирус өшіп тұр. Одан кейін смело программаны аша берсек болады. Ал егер программаны восстановить ету керек болса, онда қайтадан кіреміз, защита от вируса дегенге, и журнал защиты деген бар. Осы жерден ең соңғы там удалить етілген файлды басамыз да, осы жерде восстановить деп тұрады сендерде. Восстановить деген басқан кезде қайтадан сендерден разрешение сұрайды, да деген басасыңдар, и файл жаңа программа өзінің орнына қайтадан келеді осы жерге. Так, енді келесі этап стримді настроить етеміз. Мен TikTok Live студияда көрсетейін. Бұлай разница жоқ, OBS болсын, басқа болсын, бәрінде бірдей системасы. Пока TikTok жүктеліп болғанша сайтпен таныстыра берейін. Біз сайтқа кірген кезде осындай кабинет қарсы алады. Мына жерде біздің логин, тарифіміз және тарифтің қашан бітетінін сұрауы, датасы. Осы уақытта тарифіміз бітеді деген сөз. Так, мына жерде біздің донаттар соңғы келген, и мынаны басқан кезде отдельно бір бөлек бір окно ашылады осылай. Бұны өздерің мысалға стрим кезінде осылай қойып қойсаңдар болады шетіне. Екінші монитор болса. Өстіп осы жерден донаттарды оқи бересіңдер. Так, келесі новость деген, бұл жерде жаңадан өзгерістер болып жатса, платформада бірдеңе қосылып жатса, осы жерден бақылай аласыңдар. Не болғанын, не қосылған жаңа нәрсе, немесе не нәрсе өзгергенін. Әлі алда өзгертетін нәрсе көп сайтта. Сол үшін ашып қойдым осы страницаны. Так, мой тариф деген, бұл жерден тарифті сатып аласыңдар. Бұл тарифтарың болмаса, кстати, жаңағы программа ашылмайды. Өзі ескертеді сендерге. Тариф бітіп қалды, сенде срок бітіп қалды деген сияқты. Тариф оформить ету өте оңай. Мына жерден Pro, Lite екеуін біреуін таңдаймыз. Разницасы былай қойып, Lite'та тек қана уведомление экранға көрсетеді, там гифка, музыка, жазу, кім жіберді деген сияқты. Қалған функциялар жасамайды, жұмыс жасамайды. Pro'да барлық функция жұмыс жасайды. Мына жерден айды таңдаймыз, қанша уақытқа аламыз. 1 айға аласыңдар ма, немесе 2 айға аласыңдар ма. 12 айға алсаңдар, скидка бар. Мына жерде менің балансым ғой просто. 12 айға алатын болсаңдар 100 000 теңге болады. 1 айға алатын болсаңдар там 10 000 теңге. Бұның бағаларын полный расходтарымен бірге есептеп, менің өзім пайдам бар. Сервер создавать етіледі, базасы бар деген сияқты қолданатын. Соның бәрі ақша тұрады. Расходын бәрін есептегенде осы сумма шықты. Промокод болса промокод тереміз, и мына жерге міндетті түрде PDF чек бар ғой. Мысалы 10 000 теңге жіберіп, сол чектің PDF файлын осы жерге қоямыз. Выбрать файл деген кезде бізден осындай ашылады. Осы жерден чекті таңдап и отправить заявку дейміз. Заявка бір где-то 10-15 минутта қабылданады. Егер қабылданбаған жағдайда маған телеграмға жазыңдар. Міне, осылай көрсетіп тұрады. Подтверждено деп. Тағы да новичоктарға арналған бір функция бар. Егер 10 000 теңгеге сатып алсаңдар, сол подписканың уақыты біткенше 10 000-нан асырмасаңдар, сумманы донат яғни келмесе 10 000-нан жоғары, онда тағы да 1 ай тегін беріледі. Мысалға менде тариф бітті.
бірақ мен 10 000 теңге жасаған жоқпын осы айдың ішінде. Сол подписка алған уақыттан бастап біткенге дейін 5 000 теңге пайда таптым осы Каспи донаттан. И системаның өзі маған предлагать етеді продлить бесплатно деп бір ай. Егер 10 000 теңгеден асып кететін болса, онда маған бір ай бесплатно берілмейді. Егер менде 10 000 теңгеден асып кететін болса, міне менде 10 000 теңгеден асып кетті, бесплатное продление недоступно дейді. Бұл енді бастап жүрген стримерлерге кішкене көмек болсын деген ниет қой енді. Соларға арнайы жасап қойдым. Жаңадан тіркелгендерге айтпақшы 2 күндік пробный версия бар. 2 күн жетеді екен негізі. Басында 1 апта көрдік, одан кейін 5 күн, 3 күн, 2 күн самый оптимальный уақыт, тексеріп полный суын ішіп там сығып тастауға ше программаны 2 күн жетеді екен. 2 күн ішінде тегін тексеріп көріп алсаңдар болады, бұл программа сендерге керек па, керек емес па деген сияқты. Келесі мои донаты. Бұл жерде сендерге келген донаттарының бүкіл донаттың информациясы бар. Мен особо стримить етіп жүрген жоқпын. За все время деген көрейік. Мына жерде полный список былайна страницамен көрсеңдер болады. Енді білмеймін, бұл мүмкін керек болып қалар. Біреудің донатын оқу керек болып қалар, может. Соған арналған. Мына жерде общий сумма, яғни мысалы бүгін стримить етсең, бүгін қанша тапқанын көрсетіп тұрады мына жерде. Самый крупный деген бұл бір донатпен ең көп жіберген адам. Бір донатпен. Енді соответственно, бүгін 7 күн 30 күн арасында әртүрлі өзгеріп отырады. И количество донатов. Қанша рет донат жібергеннің саны, короче. Показать деген кнопка, бұл саған келген донат қайтадан көрсетіледі экранда. Көрсетіліп қойған донатты қайтадан показать деген бассын, экранда қайта шығып. Все, вроде түсіндіре алдым деп ойлаймын. Поисковик бар тоже, адамның атын жазсаңдар шығады. Ең главный уведомление. Бұл жерде қазір бірінші түсіндіріп алайын, содан кейін TikTok Live студияда көрсетем қалай қою керек екенін. Енді жалпы хабар бар адамдар donation alerts деген нәрсені қолданып жүрген болса, бәрі түсінікті, элементарно деп ойлаймын. Бірінші кезекте минимальная сумма для показа деп тұр. Бұл мысалы Каспи кезетте минимальный 100 теңге жібереді ғой. Егер маған 100 теңге көрінген қаламаймын, например, 300 теңгеден бастап көрсетілгенін қалаймын дейді. Деуі мүмкін кейбіреулер ше, мысалы 300 теңге дейміз, сохранить. Бұл бізге 100 теңге, 200 теңге, 300 теңгеге дейінгі донаттар экранда көрсетілмейді. 300 теңгеден бастап көрсетіледі. 1 теңге деп қоя салайық. И мына жерде донат. Пока что ешқандай донат қосылмаса, стандартный өзінің донаты бар көрсететін, гифка, там музыка деген сияқты. Немесе өзіміздің қоссақ болады. Добавить уведомление. Мына жерден сумманы қоямыз, например, 500 теңге деп қояйық. Гифканы таңдасақ болады. Бұл жерде басқа стримерлардың гифкалары көрсетіледі. Менде TikTok Live жүктеліп жатқаннан кейін мына жерден тоже жай жүктеліп жатыр гифкалар. В общем, мына жерде басқа стримерлардың осы сайтта платформаны қолданатындардың гифкаларын егер ұнасақ қойсаңдар болады. Егер ұнамаса өздеріңкін мына жерді басасыңдар да өздерінің гифкаларында жүктейсіңдер. Так, выбрать деп мынаны қоя салайық пока что. Мынаны қоя салайық. Келесі выбрать звук деп тұр. Тоже сондай. Мына жерден таңдап аласыңдар біреуін. Выбрать дейсіңдер. Все. Так, время показа. Бұл экранда қанша уақыт көрсетіліп тұратын уақыт. Мына жерде секундпен қоямыз. Бізге мысалға 500 теңге жіберген кезде бізде экранда 7 секунд көрсетіліп тұрады. Громкость. Бұл само собой енді егер звук тым қатты болатын болса, осы жерден азайтасыңдар. 100% болып тұр қазір. Мысалы 50% қоямыз. Анимация входа-выхода деген шыққан кездегі өзінің анимациясы көрсетілетін кезде. Сол жақтан, оң жақтан төбеден түсе ма деген сияқты. Все, сохранить басамыз. Все, бізде қосылды міне. Көрсетіліп тұр 500 теңге. Гифка, мына жерден звукты тыңдасақ болады өзіміздің. Осындай звук. Болмаса былайны показать деген басқан кезде былайны көрсетеді. Мына жерде аты 500 теңге сообщение. Солайша қоса береміз, қанша қосқымыз келеді. Там, давайте 1000 теңге қосып көрейік. Теңге выбрать гифку, бургер. Басқа бір музыка тыңдап көрейік. Мысал ретінде мынаны тыңдай салайық қазір. Бұны 10 секунд деп қояйық. И громкость 100-де тұра берсін. Сохранить. Все болды. Енді бұл гифкалар көріну үшін, экранға шығу үшін мына жерде сілтеме тұр. Соны копировать деген басамыз. Окей. И TikTok Live Studio, потом источникке плюс басамыз да. Ссылка и добавить. Осы жерге қоямыз. Все, ссылкамыз қойылды, міне өзімізге керекті жерге және керекті размерді қойып аламыз осылай. Мына атын өзгерте салсақ болады. Запуск басқан кезде қазір бізге донат келу керек. 200 теңге. Бірінші осы жерден шығады. Вот, потом мына жерден шықты.
Осылай донат келеді және жаңағы 500 теңге 1000 теңгені қазір примерно көрсетемін қалай көрсетілетінін. Мысалы 500 теңге келді и осылайша 500 теңгенің гифкасы, музыкасы көрсетілді. Бұл 7 секунд тұру керек. 7 секундтан кейін өшеді өзі. Ассаламу алейкум. Осындай озвучкасы бар. Кстати, айтуды ұмытып кетіппін. Сразу 1000 теңгені жіберіп көрейік. Так, 1000 теңге келді. Вот осылай донаттар көрсетіледі. Жаңа айтып кеткендей, тоже басқа да донаттар қоса берсек болады. Басқа донат, гифка. Келесі бізде цели сбора. Бұны енді, в принципе, білетін шығарсыңдар, пока что 2 дизайн бар. Мына жерге собрана деген. Біз 500 000 теңге жинап атсақ, бізде 10 000 теңге бар жиналып қойған. Соны осы жерге жазамыз. Сол кезде собранный суммаға қосылады осы жерге. Егер алып тастайтын болсақ, керек емес десеңдер, 0 қоямыз да сохранить дейміз, сол кезде алынады өзі. Цель сумманы тоже өзгерте береміз. Мысалға 500 000 емес, 50 000. Цель донатов, просто цель донатов, все. Сохранить өзгере береді. Бұны да копировать етіп аламыз, керек дизайнда. Тура солай плюсты басамыз, ссылка, добавить, и на жерге ссылканы қоямыз. Өзіміздің разрешение на жерге 150 деп қояйық. 150, мынаны 600. Былайынан қыспаңдар. Урод қылып жүреді просто түрінше. Егер сендерге қысқарту керек па, мынаны просто битесіңдер. Настройкаға кіресіңдер. Қысқарту керек болса, мына ширинаны просто, ладно, 500 дейік. Сразу көрініп тұрғым мына жерден 500 емес, давайте. 300 десек. Слишком болып кеткен, онда 450 қылайық. 450, в принципе, нормально. Осылай керекті размерді өзіміз қойып алсақ болады. Шетін кесіп тастаймыз, вообще керек емес. TikTok Live студияның өзі осындай нәрсе қосып тастайды, білмеймін. OBS-та ондай нәрсе жоқ. Бұны өшіріп қайта қосудың керек жоқ. Ар жақтан сайттан настройканы өзгерткен кезде автоматом Live студияда өзі ауысады. Так, дальше. Бұны сбор деп өзгертіп қойық. Келесі видео. Бұл енді өте қажетті инструмент десем де болады, себебі көп стримерларда музыка заказ береді. Көрермендер, там донатерлер деген сияқты. Солардың кәдімгідей жұмыстарын жеңілдетеді ғой. Ешқандай отвлекаться етпейді, музыканы іздеп жатпайды деген сияқты. Бұл былай жұмыс жасайды. Мысалға Каспиге 100 теңге жіберіп, менде 100 теңге деп тұр. 100 теңге жіберіп, сообщениясына YouTube'тан любой бір ссылканы алып қоятын болса, стримда автоматты түрде көрсетілетін болады сол видео. Мына жерде сумманы өзгерте беруге болады. 1000 теңге, 500 теңге қалғандарындай. Пока что 100 теңге тұра берсін. Максимальная длительность деген менде 150 болып тұр қазір. Бұл, например, біреу 1 сағаттық видео жіберетін болса, ол 1 сағат стримді қойылмайды ғой. 1 сағат қойылмайды, 150 секундтан кейін өзі автоматом өшеді. Ал егер 150 емес, мысалға 100 секундтық видео жіберетін болса, ол соответственно 100 секундтан кейін өзі өшеді. Громкость деген бұл видеоның громкости. Логично, мына жерде 40% тұр. Так, на жерден ссылканы копировать етіп аламыз тоже. Тура солай добавить ссылка и вставить. Добавить источник. Бұл да мынандай шетіне білмеймін не үшін екенін басып қойған бұны ше. Былайынан альтты басып тұрамыз, бүйтіп сәл бүйтіп кезе саламыз, все болды. И керекті жерге кішірейтіп қоямыз. TikTok'та міндетті түрде кішірейтіп қою керек, себебі авторский права деп бан беруі мүмкін. Осылай қойсақ болады. Болмаса, там ойынның артына былай скрывать етіп қойсаңдар болады. Видео деп өзгертіп қойық. Видео. Бұл бізде видео. Так, Каспи уведомление жоғарыда тұрсын. Так, мысал ретінде бір видео жіберіп көрейік. Бізде 100 теңге тұр и сообщениясына видеоның ссылкасын жазып жібереміз. Донат, одан кейін бізде видео қайда тұр? Мына жерде тұр екен. Видео ашылу керек. Жаман видеолар қосатын болса, просто осылай скрывать етіп қоясыңдар. Пока біткенше. Одан кейін барып ашасыңдар глазокты. Ондай жағдай особо көп болған емес, енді сондай музыкалар болмаса, андай особо қатты запреткалар қойылды деп жалып түскен емес. Все. В принципе, түсінікті ғой видеоның темасы. Осылай заказ беруге болады. Келесі статистика. Бізде бұл түрлі статистика бар. Топ-5 дня дейді. Бір күндік бұл сағат түнгі 12-де автоматом полный список өшіп кетеді. Топ-5 бір айлық статистика бар. Бұл да автоматом ай сайын өшіп отырады. Последний донатор, бұл, понятно. Топ дня тоже бегущая строка түрі бар. Топ месяца тоже сондай. Одан кейін топ стрима деген бар. Бұл жерде бұны уже спискті өзіміз қолмен өшіре аламыз. Очистить деген басқан кезде өзі автоматом өшеді. Осы жерден өшірсек болады сайт арқылы, немесе программаның өзінде бар. Очистить топ 5 деген бар. Давайте сразу топ стриманы көрсетейін. Тоже плюсты басамыз.
ссылка добавить. Бұл жерде өзіміздің разрешениеміз қою керек. Свое разрешение. Мына жерге 900, жерге тоже 900 дейміз. Мінекей бізде қосылды, өзімізге ыңғайлы қылып осылай қоямыз. Егер мынау слишком үлкен экранда артық нәрсе тұрған қаламаймын десеңдер, мынандай бегущая строка қойсаңдар болады. Пока что топ стрима жоқ, бұл жерде топ не бар, топ месяца бар. Алда болашақта қосатын боламын. Тоже плюс басамыз, ссылка добавить, мына жерге вставить дейміз. Ұзын болмай қояйық, 200 ала салайық. Мына 1200 аламыз. Сол кезде әдемі болып тұру керек экранда. Вот. Кішірейтеміз. Так. Осылай ыңғайлы бір жерге қоямыз. Ну, понятно, топтың темасы. Так, бір фон қойып қояйықшы астына. Так, осындай фон қойып қойдық. Так, мысалға топ стриманы өшіру үшін мына жерде очист деген басамыз. Все, окей. Мына жерде топ стрима өшті. Солайша мына жерден де басып өшіруге болады. Очист деген басамыз. Өзі өшеді. Келесі рулетка. Рулетканы енді TikTok'та көбісі қолданбайды, себебі недавно білдім, оны тоже бан береді екен рулетка қосқан үшін. Бірақ сонда да осы функция бар енді. Мына жерге минимальный сумманы қоямыз. Мысалы менде 2000 теңге деп тұр екен. И мына жерге задание қосамыз. Мысалға 20 приседания, 10 отжимания. Өздерің көресіңдер, мынау пример ретінде көрсеткенім. Давайте задание 1 деген бар екен. Задание 2 дейік. И шансты 20% деп қоя салайық. Кстати, бұл жерде шансты қоюға болады. Қайсыған қанша процент деген сияқты. Егер бәріне 100% қоятын болсаңдар, задание рандомно түседі. Все, добавить, бізде задание қосылды. Қажет емес болса, мына жерде басып удалить етіп тастасақ болады. Тоже бұл жерден ссылканы копировать етіп аламыз. Плюс ссылка добавить етеміз да, мына жерде өзіміздің разрешениені қоямыз. Мына жерге 300, мына 1000 дейміз. Тура осылай мен көрсеткенде жасаңдар. Песе чаны кесіліп қалуы мүмкін. Рулетка деп жазып қояйық. Бізде рулетка қай жерде тұр? Так, примерно мына жерге қоямыз. Так, бізде рулетка 2000 теңге, сол үшін қазір 2000 теңге жібереміз. 2000 теңге келді. Бізде донат көрсетіледі. Одан кейін рулетканы алады. Оны отжимания түсті, и астына жазылып, где-то бір 10 секундтай көрсетіліп тұрады, одан кейін өзі өшеді. Все, вот, өзі өшті. Сосын бұл рулетканың өзінің историясы бар. История мына жерге жазылады. Мысалға Ералханның донаты и содан түскен мінекей задание, оны отжимания. Осылай уақытымен бәрі жазылып тұрады. Все, рулетка бітті. Келесі личная страница. Бұл енді кәдімгі таблинг сияқты ғой. Мына жерге полный информацияны жазамыз. Мына жерге Каспи номерді жазамыз. Осылай мен сияқты компьютердің характеристикасын жазып қойсаңдар да болады. Аватарка, баннер, фон, YouTube ссылка, Telegram, TikTok. Скоро Instagram'ды қосам. Сохранить деген басқаннан кейін мына жерде өзіміздің ссылкамыз бар. Өткен кезде осылай ашылады. Бұл жердің жақсы жері біздің статистикамен связаны да. Мына жерде топ 5, осы бір айдағы топ 5 донатерлер және жылдық әр айдың топ донаторы. Мысалға апрельдікі, майдікі, июльдікі деген сияқты. Солай кете береді. Керек болса, мына цель сборын қосып қойсақ болады. Керек емес болса, өшіріп тастасақ болады. Одан кейін Каспи номерді просто скопировать деген кнопканы басқан кезде өзі автоматтан скопировать етіледі. Реферальный система бар, MyReferral деген. Бұл жерде, мысалға осы платформаға адам тартатын болсаңдар, немесе басқа да бір достарың осы программаны қосқым келеді дейтін болса, онда міндетті түрде регистрация кезде өздеріңнің логиндарын жазылсындар. Осы жерге логиндарын жазу керек. Сол кезде мына жерден списоктан шығады қосылғанның. Өздерің логиндарың мына жерде жазылып тұр міне. Мысалы менде ID.kz деп тұр. Именно осы логинді регистрация кезде жазу керек. Егер регистрация кезде жазбаса, онда настройкаға кіріп, мінекей мына жерге жазады логинді. Қателеспеу керек, бұл өзгермейді. Бір рет жазғаннан кейін бұны қайта өзгерте алмайды. Ол адам подписка сатып алғаннан кейін сендерге 5% жүріп отырады. Мысалға 10 000 теңге сатып алса, 500 теңге мінекей қосылды. Әр адамнан қанша түскенін осылай бақылап отырсаңдар болады. Қанша реферал бар, қанша пайда тапқандарын және өздерінің баланстарын. Осы баланспен алда өздерінің тарифтарыңды продлевать ете бересіңдер. Все, вроде түсіндіре алдым деп ойлаймын. Мына жерде сендерді шақырған адамның нигі жазылып тұрады. Нигі логині жазылып тұрады.
Келесі рейтинг бұл енді программаға особо қатысы жоқ, только бір айдың ішіндегі стримерлардың арасындағы рейтинг қой. Қаншалықты көп сумма жиналады, соншалықты жоғарғы спискқа көтеріле береді. Бұл жерде общий сумма көрсетілмейді, тек қана количество донатов. Бірақ по факту сумма бойынша есептеледі. Келесі бізде обсуждение, бұл форум сияқты ғой, бірақ бұл жерде 4 түрлі категория бар: вопрос и помощь. Бұл жерден көмек керек болса, например, басқа стримерлар жауап беруі мүмкін, и басқа да стримерларға сол сұрақ бойынша көмек керек болса, осы жерден жауаптарын ала алады. Келесі идея. Егер платформаға бір қандай да бір идеяларың болса, бірнәрсе қосу керек болса, осы жерге жазсаңдар болады. Міндетті түрде қараймын, оқимын. Ошибки, баги, қателіктер болуы мүмкін, бір жерде донат көрсетпей қалуы мүмкін, немесе сайттың бір кемшіліктері болуы мүмкін. Соны осы жерге жазсаңдар, тезірек дұрыстауға жөндеуге тырысамыз. Соңғы категория бұл кәдімгі чат, басқа да осы платформаның адамдарымен сөйлессеңдер болады. Интерфейс осылай, сообщение осылай көрінеді, бір-бірлеріне ответ басып жауап берсеңдер болады. Астына жазасыңдар. Максимально ыңғайлы қылып жасадым. Егер ыңғайсыз болып жатса, тоже жаңағындай мына жерге жаза кетіңдер, қарастырамыз, дұрыстаймыз деген сияқты. Все, в принципе, осы. Артық қалған сұрақтар болса, түсінбей жатқан жерлерім болса, тағы да бір қарап шығыңдар да. Тағы да түсінбесеңдер, телеграмға жазыңдар маған. Жауап бермей жатсам, күтіңдер, себебі жазып жатқан адамдар өте көп, бәріне жауап беріп үлгере алмаймын. Бұл сайттың разработкасында мен жалғыз өзім, басқа да ешқандай команда ештеңе жоқ. Сол үшін аз-аздан жай-жай бәрі болады. Бұл менің негізгі жұмысым емес. Особо көп табыс тауып та жатқан жоқпын бұл программа арқылы. Сондықтан көп көңіл бөле алмаймын, өкінішке орай. Қалай қолым тиеді, солай максимально тезірек жасауға тырысамын. Бәрі аз-аздан, үздіксіз бәрі болады бұйыртса. Жасайтын нәрсе көп негізі. Мысалға статистиканы қазір бір ғана дизайн тұр, әрқайсысын әр адам өзінше өзгерте алатын қылып жасаған келеді, оған пока что уақыт болмай жатыр. Сол сияқты цель сбора тоже әр адам өзінің қалағандай цветті өзгертіп, формасын өзгертіп деген сияқты жасағандарын қалаймын, бірақ тоже болғанда қол тимей жатыр. Енді максимально ары қарай дамыта беруге тырысамын. Егер көп қолданушылар болса, маған да мотивация, әдемі, ыңғайлы қылуға тырысамын максимально. Так что бәріңе рахмет қолдауларыңа. Все, в принципе, бағана айтып кеткендей, сұрақтарың болса, телеграмға қойыңдар. Телеграм осы.